Сәлем достар, сіздермен бірге Біліп жүремін каналы. Біз бүгін достар сіздермен телефоннан Майнкрафтты қалай компьютерский версияға қоятынын көрсететін боламын. Достар, бірінші біз мынандай домалақ болып тұрған жерге плюс деген шығады. Компьютерда білесіздер өздеріңіз, плюс шығады, плюс болып тұрады. Бұл компьютерский версия. Кейбіреулер оны соткадан ойнайды. Мен соны бүгін сіздерге көрсететін боламын. Ол өте оңай. Оны қою өте оңай. Бірінші оған настройкаға кіріп, настройкаға кіреміз. Сосын мына жақта касание деген бар. Касание дегенге кіреміз. Міне касание. Сосын разделить элементы управления дегенге басамыз. Сол кезде плюс шығады. Соны басып қоямыз. Содан кейін мына жақта видео дегенге кіреміз. Үстемізде мына жақта ең соңындағы показать расширение настройки видео дегенді басамыз. Сөйтеміз де ең соңына түсіп карманный деп тұрғанды классический дегенге қоямыз. Сол кезде біздің Майнкрафтымыз компьютерский версия болады. Ал енді тексеріп қарайық. Міне плюс шықты достар. Ал енді неғын тексеріп қарайық. Міне достар, компьютерский версия. Достар, бұл міне қай жағын қоясыздар, міне бүйтіп шығады да сол жағын қаза бересіздер. Ұнаса лайк басып, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Сау.